Salam Cikiwao. Lay mening aynalı olsam faydan gana Kimisi faydan geçarman ne kaybam Kara wine ağanın minci Sağlık jatayım ağanın minci Sürgün sol arasında yik. Assalamualaikum armысыздар, құрметті көрермендер. Бүгін 5 ақпан 2022 жыл. Біз әдеттегіше сапармен Астана қаласында, Нұр-Сұлтан қаласында көлік түсіруге келдік сіздер үшін. Сіздердің сұраныстарыңыз бойынша осы утил сбор тақырыбы көптеп елімізде талқылады және мораторий жарияланғаннан бері көлік біз түсірген жоқпыз. Сондықтан қазір салонның ішіндегі көліктердің бағасы қандай болып тұр? Сіздерге ұсынатын боламыз, видео түсіріп тамашалаңыздар, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңыз бізде болсын. Біз Hyundai көлік сату орталығының ауласындамыз. Біз сіздер үшін қызмет жасай беретін боламыз. Көріңіздер ағайындар. Salam Cikiwao. Lay mening aynalı. Көрермендер, аулада тұрған көліктің саны, көліктің қарасы өте көп. Сондықтан біртіндеп түсіретін боламыз. Арзан көліктер, қымбат көліктер дегенмен мұнда ұрылған, сызылған көліктер жоқтың қасы, бәрі жағдай жақсы, тамаша, бағасы да айтарлықтай. Өздеріңіз көргендей, және осы көліктер туралы сұрақтарыңыз болатын болса, көліктер туралы пікірлерің болатын болса, видеоның астында пікір алаңына өз пікірлеріңізді қалдырып кетуге жағдай жасалынған ағайындар. Қараңыздар, келесі көлік міне Subaru автокөлік, және бүгінгі видео жүрген көліктер жайында. 59.000 шақырым жүрілген Subaru 2 дейді, қозғалтқыш күші 59.000 шақырым жүрілген, 11.600.000 теңге. Келесі жүрілген көлік Volkswagen Polo автокөлігі 2015 жылы шығарылған, 150.000 шақырым жүрілген, 1.6 5.500.000 теңге бағаланған. Келесі Toyota 70 автокөлігі 51.000 шақырым жүрілген, 2.5 19 миллион. Беріс қорабы автомат. Келесі көлік трейдинг бағдарламасы бойынша алаңда тұрған көліктер сатылымда 8 миллион 9 мың теңге, 1.6 47.000 шақырым жүрілген, 2020 жыл. Келесі 50 Toyota автокөлігі 2014 жылы шығарылған, 2 қозғалтқыш күші, беріс қорабы автомат, 9 миллион 800.000 теңге бағаланып тұр. Келесі Cobalt автокөлігі 6 миллион 200.000 теңге, 2021 жылы шығарылған, жүрілген шақырымы 6.000. Мінекей, жағдайы жақсы, ұрылмаған, сызылмаған. Өздеріңіз көргендей, келесі автокөлік ВАЗ автокөлігі 2020 жылы шығарылған, 25.000 шақырым жүрілген, 1.6 қозғалтқыш күші. ВАЗ автокөлігі Lada Granta дейді, 2015 35.000 шақырым жүрілген, 1.6 механика, 3 миллион 700.000 теңге. Келесі Renault Logan дейді, 2021 33.000 шақырым жүрілген, 7 миллион 800.000 теңге механика. Келесі көлік Volkswagen автокөлігі түсі ақ, 2021 19.000 шақырым жүрілген, 1.4 қозғалтқыш күші, беріс қорабы автомат, 9 миллион 600.000 теңге бағаланып тұр. Келесі көлік Volkswagen Polo 58.000 жүрілген, шақырымы 2019 жылы, 1.6 автомат, 7 миллион 700.000 теңге. Мінекей Toyota автокөлігі 70 түсіріп кетейік, кешіресіздер. Toyota Corolla, қателестім. Toyota Corolla 2019 48.000 шақырым жүрілген, 1.6 автомат, 12 миллион 700.000 теңге бағаланып тұр. Mazda автокөлігі 107.000 2014, қозғалтқыш күші 2, бағасы 8 миллион 900.000 теңге бағаланып тұр. 70 мінекей
айтылған 70, түсі қара 19 миллион 500 мың теңге. Кешіресіздер, 75 2021 жылы шығарылған 13 мың шақырым. Келесі көлік Toyota Camry 75 автокөлігі 2021 жылы шығарылған 1350 шақырым жүрген 2.5 автомат 19 миллион 500 мың теңге бағаланып тұр. Мінекей көрермендер, жеңіл көліктің трейдинг бағдарламасы бойынша Hyundai автокөлік салонындағы бағалар осындай. Біз осымен өз жұмысымызды аяқтамаймыз. Видеоны екіге бөлдік дейміз. Екінші видеода кездескенше сау саламатта болыңыз ағайындар. Lay lay mening aynalar qo'rsan Faydan qara kiymesi faydamga chiqarman men haypam qaravayim ағаңның миyi bozsaliq. Мінекей көрермендер, армысыздар. Біз Hyundai автокөлік сату орталығындамыз. Келесі видеомыз кроссоверлерге арналады. Және қазіргі таңдағы бағалар қандай? Сол туралы сіздерге мәлімет беретін боламыз. Мына Lexus автокөлігі 570 дейді, 2012 179 мың шақырым жүрілген. 5.7 әрине, қозғалтқыш күші 23 миллион 700 мың теңгеге бағаланып тұр. Келесі көлік Toyota автокөлігі Prado 150 2018 жылы шығарылған, жүрген шақырымы 75 мың шақырым жүрген. 2.7 қозғалтқыш күші, беріс қорабы автомат 24 миллионға бағаланып тұр, түсі ақ. Келесі Toyota Corolla, Toyota RAV4 автокөлігі 2021 жылы шығарылған, жүрген шақырымы 10 мың, 2 қозғалтқыш күші, беріс қорабы вариатор дейді. Бағасы 20 миллионға бағаланып тұр, ағайындар. Жағдайы керемет, түсірілген көліктердің көбісі автомат. Бұл да Toyota RAV4 автокөлігі 40 мың шақырым жүрілген, 2 вариатор 18 миллион 500 мың теңге. Келесі Kia автокөлік Sorento дейді. Жүрілген көлік, трейдинг бағдарламасы бойынша сатылымға шыққан көлік. Түсі ақ, жағдайы әрине көріп тұрғаныңыздардай сызылған, ұрылған жерлері жоқ. Мінекей мәлімет бере кетсек, 2021 жылы шығарған 22 мың шақырым жүрілген, 2.5 қозғалтқыш күші автомат 20 миллион 200 мың теңге бағаланып тұр. Келесі кроссоверлердің бірі Kia Sorento автокөлігі 2015 жылы шығарылған, 158 мың шақырым жүрілген, 2.4 автомат 12 миллион 800 мың теңге. Келесі Kia Sportage автокөлігі 21 жылы шығарылған екен. Жүрілген шақырымы 25 километр. Дегенмен жаңа көліктің бірі, 2 қозғалтқыш күші, бағасы 15 миллион 700 мың теңге. Келесі Sportage Kia 2021 47 мың километр жүрген, 2 автомат 15 миллион 800 мың теңге бағаланып тұр. Бұл Sportage'де түсі ақ, кроссоверлердің бірі 14 миллион 800 мың теңге. Skoda Yeti автокөлігі 2015 152 мың шақырым жүрген, 1.6 қозғалтқыш күші автомат 7 миллион 300 мың теңге бағаланып тұр. Келесі 2020 жылы шығарылған Hyundai Tucson 12 миллион 800 мың теңге, 26 мың шақырым жүрген, беріс қорабы автомат. Келесі Greta автокөлігі Hyundai 2021 13 мың шақырым жүрілген, 1.6 автомат 12 миллион теңге. Бұл көліктерде Greta автокөлігі 5 мың шақырым жүрілген, 12 миллион 300 мың теңге.
10 milyon 600 мың теңге, 44 мың шақырым жүрген 19 жыл шығарған 2000 Greta автокөлігі бағасы 10 миллион 600 мың теңге. Келесі Nissan автокөлігі 12 миллион 100 мың теңгеге бағаланып тұр. 117 мың шақырым жүрген 2017. Мінекей көрермендер, біз осы Астана қаласында, Нұр-Сұлтан қаласындағы Hyundai автокөлік сату орталығындағы көліктерді назарларыңызға ұсындық. Және видео ұнаған болса лайкты басуды ұмытпаңыздар. Біздің қазақ тілді арнаның дамуына сіздер үлес қоса аласыздар осы лайк арқылы. Бізбен бірге болыңыздар, әрқашанда біз сіздер үшін қызмет жасай беретін боламыз. Әрқашанда еліміз аман, халқымыз тыныш болсын. Lay lay mening aynalar qo'rqsam Faydan qara, kimisi faydan, kechirman, men qaypam, qara vayn, ag'annim